Атырауда тұрғын үйлер мен балабақша, мектеп секілді әлеуметтік нысандар құрылысы биылда жалғасады. Соның ішінде қала үлгісіндегі кенттерді дамыту мен шағын және орта бизнеске ерекше қолдау көрсетіледі. Тұрғындар алдында есеп берген қала әкімі осылай деді. Тақырыпты тілшіміз Арыстанбек Кенже толықтырады. Өткен жылы Атырау қаласы бойынша 2 балабақша салып 460 бүлдіршінді қабылдады. Сондай-ақ қазір әрқайсысы 300 оқушыға арналған 2 мектеп құрылысы жүріп жатыр. Денсаулық сақтау саласында да ілгерілеушілік бар. Қалалық емханаларға 155 миллион теңгенің жаңа медициналық қондырғы салынса, жедел-жәрдем бөлімшелері жарақтандырған 7 жаңа автокөлікпен жабдықталды. Бұл алдымен салықтан түскен кіріске байланысты. Өткен жылы Атырау қаласының мекеме кәсіпорындары 165 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Атқарушы биліктің қамқорлығына сүйенген шағын және орта бизнес өкілдері күн санап қанат жайып келеді. Өңірлік үйлестіру кеңесімен несиенің пайызын ставкасын субсидиялауға сомасы 8 миллиард 673 миллион теңгені құрайтын 28 жоба іске қосылып, 336 жаңа жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Сонымен қатар екінші бағыт бойынша 58,4 миллион теңгені құрайтын 2 жобаға инфрақұрылым тарту мақұлданды. Тұрғын үй құрылысы мен басқа да әлеуметтік нысандарға биылда ерекше басымдылық беріліп отыр. Үстіміздегі жылы қала бойынша 4 балабақша бой көтеріп, 19 көне көппәтерлі үйде қайта жаңғырту жұмыстары басталады. Оның өзге жас отбасыларға арналған қолжетімді баспана бағдарламасы, балалар үйінің түлектерін пәтермен қамту мәселесі де күн тәртібінен түспейді. Қала басшылары бұл ұсынысты халық қалаулылары да қолдады. Елбасы жолдауында қамтылған басты мәселенің барлығы да қала игілігінде орындалып жатқандығын естідік. Соның ішінде елбасымыздың өзі баға берген жастар болашақ инвестициямыз дегенде жастарға беріліп жатырған, соның ішінде әлеуметтік саладағы ұстаздар мен дәрігерлерге көрсетіліп жатырған зор көмекке де көміз. Есепті жиында биыл елбасы жолдауынан туындайтын тапсырмаларда күн тәртібінен тыс қалмады. Ауыл шаруашылығына енді ден қойған жастар мемлекет көмегіне сүйеніп кәсіптерін қолға алып жатқандықтарын айтады. Елбасының жолдауында 30%-дан 50%-ға шейін инвестицияларды қайтарылымы болады дегенде оны қуанышпен қарсы алдық. Біздің климаттық жағдайымызды ескере отырып, ол үлкен қамқорлық көмек деп есептейміз. Соның арқасында біз жылыжайымызды жарты гектардан 2 гектарға дейін, 2 гектар жарымға дейін ұлғайтудамыз. Жергілікті билік басындағылар биылдан бастап тек облыс орталығы ғана емес, қала іргесіндегі елді мекендердің инфрақұрылымын жете көңіл бөле бастайды. Ол үшін қала іргесіндегі 8 ауылға тас жолдар төселіп, жарық, табиғи газ секілді тұрмыстық игіліктер жеткізуге кірісеміз дейді. Тұрғындар алдында есеп берген қала әкімі Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Амантай Матенов, Атырау облысынан.